Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай ерекше дәмді етті бәліш рецептісімен бөліскім келеді. Қамыры қатпарлы, осындай күшті болып шығады. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ұнға мұздатқыштан алынған сары майды салып, ірі үккіштен өткізіп аламын. Сары май міндетті түрде қатты мұздалған болу қажет. Осылайша барлығын өткізіп аламын. Неке осындай шығады, оның барлығын жақсылап тұрып араластырамын ұнмен. Содан соң біздің айранымызға соданы қосып, тұзды қосып, жақсылап тұрып араластырамын. Сол кезде біздің айранымыз 2-3 есе ұлғаяды. Неке қараңыздар, көпіріп, массасы 2 есе ұлғайды. Енді жақсылап тұрып араластырып, біздің қамырымызды илейміз. Қамырды тез илеу қажет, өйткені біздің мұздалған сары май еріп кетпеуі тиіс. Сол кезде қамыр қатпарлы болып шығады. Мінекей осындай шықты және ішінде осындай сары майдың бөлшектері көрінуі қажет. Енді қамырды пленкаға орап, мұздатқышқа 1 сағатқа қалдырамын. Әзірге біз бәліштің салмасын дайындайтын боламыз. Менде осындай қара мал еті, маймен бірге пияз және картоп, сонымен қатар бұрыш пен тұз қосамын. Сіз өзіңіз дәміңізге қарай кез келген дәмдеуіштерді қосуыңызға болады. Ең алдымен етті мен ірі бөлшектерге кесіп, блендердің арнайы насадкасымен ұсақтайтын боламын. Егер блендердің арнайы насадкасы жоқ болса, жай ғана ұсақ бөлшектерге турап аласыз. Неге осындай насадкамен ұсақтап аламын. Сонда ол фарш тәріздес ұсақ болып шығады. Бірақ турасаңыздар да жақсы шығады. Ет пісу үшін міндетті түрде ұсақ бөлшектерге кесіңіз. Жалпы өзіңізге қандай салмасы ұнайды, соны салуға болады. Тауық етінде салсаңыздар да, немесе орамжапырақты қоссаңыздар да дәмді шығады. Пиязды мен осындай бөлшектерге кесемін. Салмасына еттің орнына фаршты да қосуға болады. Және картоп пен еттің пропорциясын өзіңізге қалауыңызша өзгертуге болады. Картопты мен осылайша 4 бұрыштарға кесемін. Оны да ұсақтау кесіңіз. Пісу үшін ұсақтау болғаны дұрыс. Енді осыған мен бұрыш және тұзды дәміне қарай қосамын. Суды құямын. Жақсылап тұрып, барлығын араластырамын. Сіз қамырды жасап болған кезде бірден салманы дайындаңыз. Сол кезде дәмдеуіштері пиязы сіңіп, біраз тұрғаннан кейін дәмді болып шығады. Бір сағат өтті. Қамырды мұздатқыштан алып шығамыз. Және де 2-ге бөлемін. Бір жағын көбірек, екінші
бөлігін кішірек істеймін. Яғни асты мен үсті болады. Кішкене ұн сеуіп, қамырды жаямын. Қамырмен жұмыс жасаған кезде тез жаюымыз қажет, өйткені қамырдың ішіндегі сары май бөлшектері ери бастайды. Қамырды жіңішке етіп жаямын. Противенді мен майладым. Енді осыған қамырды саламын. Қамырды салған кезде кішкене созып аламын. Формасын келтіріп создым. Салманы салып, бір қалыпты қыламын. Қамырдың үстіңгі бөлігін жаямын дәл солай. Қамырымызды үстіне салып, формасын келтіремде, жан жағын түйіп аламын. Осы кезде пешті 180 градусқа қыздырып, дайындап қойға болады. Енді бәлішіміз әдемі болу үшін үстіне жұмыртқаны жағамын. Түгелдей жағып шығам. Және де ортасына кесік жасаймын. Ол кезде ішінен артық ауа шығып тұрады. Енді біз бәлішімізді 180 градусқа 40-45 минутқа пешке қоямын. Бәлішіміз пісті. Енді оны үстін орамалмен жауып, өз бабына жету үшін 20-30 минутқа суытып қалдыруға болады. Мінекей етті бәлішіміз дайын болды. Осындай жұмсақ, керемет қатпарлы қамыр болып шықты. Маған осындай қамыр қатты ұнайды. Салманы өзіңіз қалауыңызша салсаңыздар болады. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Сізге ұнайды деп сенемін. Видеоға лайк басып, каналға тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Әлі де көп рецепттер болады.